Ассаламу алейкум, көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Үмбет Әлімі Емеш. Сурда аудармада Бұлбұл Қалнұрқызы, алдымен аңдатпа. Бір сиырдың кесірінен бүкіл базар жабылып қалды. Атырауда өлген малдан сібір жарасы анықталды. Аймақта карантин енгізілеме. Түркістан облысында қызыл кітапқа енген ағаштар оталып жатыр. Жайылымдық жерлерді жайпап жатқандарға неге тоқтау жоқ? Қазақстан жылдам ғаламтор бағасы арзан 10 елдің қатарында. Мұндай мәлімдемені кім жасады, ал интернеттің игілігін ел жұрт қалай көреді? Қазақстандағы мемлекеттік қорлардың активтері ел бюджетінің шығынынан көп. Сенат төрағасының ұсынысын жоғары аудиторлық палата тексере ала ма? Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ. Атырауда өлген сиырдан сібір жарасы анықталды. Соған байланысты қаладағы мал базары толықтай тексерістен өту үшін екі аптаға жабылды. Ал бұған кәсіпкерлер наразы, өйткені мал сатып, нәпақа табатындар сауда орны жабылса, шығынға батамыз дейді. Оның үстіне базарда қамаулы алған ірі қараға кім бас көз болмақ деп алаңдап отыр. Әріптесім Жұлдыз Қайратқызының сюжеті. Алатаңмен базарда айқай, өйткені 12-ші қараша күні Оралдан әкелінген сиырдан сібір жарасы анықталған. Содан бері сауда орны жұмысын толығымен тоқтатқан. Мамандар төрт түліктен сынама алып зертханаға жіберген. Енді малдар базарда қалып қойған кәсіпкерлер наразылық білдіріп жатыр. Олардың бірнеше күннен бері осында күтімсіз тұрғанын айтып шағымданды. Ауру болатын болса, менің соңғасында тұрамын, өлмей ме? Адам ауырмай ма одан? Аняқтан енді справка, енді олар мысалы сатып алып келді. Аняқтан справка береді. Я қарап бермеймін енді өздерінің малдарына. Енді олардың мынаның қандай нәрсе бар айтшы. Екі аптаға жабамыз деп отыр ол дейтін. Екі аптаға жауып қалса енді ары қарай малымызды жейміз, шөбімізді кім жейді? Ал асам жауып отқан адамға айтамыз, иә, міне жауып отырсыңдар жақсы. Жауып бересіңдер ма десек, бір қазір жейміз, шөбіне жауап жоқ дейді. Оның бәрі сұхбат қой енді. Көп ұзамай жауаптылар сібір жарасы анықталғанын растады. Ауру малдың өлексесін өртеп көзін жойған. Базарда қазір 56 сиыр, 79 ұсақ мал, 7 жылқы бар. Енді барлық төрт түліктен сынама алынып жатыр. Уже жабылды. Қазір бүткіл толықтай вакцинация жасалады. 14 күн бақылауға алынады. Сосын дезинфекция жұмыстар жүргізіледі. Қалаға карантинге жабылмайды. Себебі ондай басқа жерден шыққан жоқ, анықталған жоқ. Жалпы шахарда 5 мал базары бар екен. Қазір сауда орнының бәрі тексерістен өтіп, дезинфекция жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әзірге аймақта карантин енгізілген жоқ. Жұлдыз Қайратқызы, Нұрбек Шайден, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан. Түркістан облысында жеке компаниялар қызыл кітапқа енген ағаштарды отап жатыр. Тіпті жайылымдық жерлер мен өзен көлдердің жағасын қазып, карьерге айналдырып алған. Біреулер пайда көрген жердің кесірі енді елге тиіп жатқан көрінеді. Жергілікті жұрттың жеткізуінше қазылған шұңқырларға малы түсіп мертіккен, тіпті өліп жатқандары да бар. Жер қойнауын заңсыз қазатындарға неге тиім болмай тұр, құзырлы органдар пәрменсіз бе? Тілшіміз анықтап келді. Отырар ауданда көпшіліктің көңілін күпті өткен карьерлердің бірі осы. Қара топырақты тонналап тасып саудалайтындар полицейлер келе жатқанын естіп қашып кеткен. Ал жергілікті тұрғындар дәл осындай пысқай кәсіпкерлерден әбден зәрезап болдық деп отыр. Мал жайылады, сол шұңқырға түсіп өліп атыр малымыз. Мына су қайтқан кезде ол кәдімгі бомба түскендей датабы шұңқыр болып орнын текстемейді. Қызыл кітапқа кірген жыңғыл бар ма, тораңғыл бар ма, онысына да қарап атқан жоқ. Қобалар кіреді, құмалып шығып жатыр осы жақтан. Ағашты да қырқып жатыр, жыңғылды да қырқып жатыр, жерді де ойып тастап жатыр. Ол WhatsApp-та тұр бәрі, шұңқырға түсіп өліп жатқан малдардың есебі жоқ. Міне осыны біз тоқтатса деген өтінішіміз бар. Өңірде жыл бастан бері жер қойнауын заңсыз пайдаланғандарға қатысты 4 қылмыстық іс қозғалған. 205 жүк көлігі айып тұрағына қойылыпты. Жалпы облыста жер қойнауын игеруге 191 кәсіпкердің рұқсаты бар. Бірақ олардың арасында қоршаған ортаға зарарын тигізіп, заңға бағынбайтындар көп көрінеді. Өткен жыл 23-ші жылы 100 кен орынға зерделеу жұмыстарын жүргізіп, соның ішінде 62-сінен кемшілік анықталды. Оны қазіргі таңда бір 20-сын өздері кемшіліктерін мойнына алып, штрафтарын төлеп, жерін қалпына келтіру болып жатыр. Одан бөлек 42-сін біз 41 құжатты жер ресурстары басқару департаментіне жібердік.
Ал экология департаменті жыл басынан бері 91 әкімшілік істі қарап, 107-сін сотқа жолдаған. Жалпы өткен жылы қоршаған ортаға залал келтірген бір кәсіпкер 6 жылға сотталса, біреуі қазір уақытша тергеу изоляторында қамауда отыр. Нұркен Әкімхан, Алматы телеарнасы, Түркістан облысы. Алматының Бостандық ауданындағы нөмірі 3-ші оқушылар үйі қайта жаңартылып жатыр. 55 жыл бұрын негізі қаланған орталық жұмысын келесі жылы жаңа зәулім ғимаратта жалғастырады. Құрылыс барысын бүгін қала әкімі Ерболат Досаев көріп қайтты. Жауаптылар шаһар басшысына нысанның 80%-ға дайын екенін баяндады. Тақырып тәріптесім Гүлмұрал Изатқа жалғастырады. Нөмірі 3-ші оқушылар үйі келер жылдан бастап күніне 5 жас пен 17 жас аралығындағы 2000-ға жуық баланы қабылдай бастайды. Онда арнайы жабдықталған заманауи технологияларға толы 12 бөлме жұмыс істейді. Балалар жаңа ғимаратта түрлі үйірмелерге қатысып, шығармашылық дағдыларын дамытады. Сондай-ақ ерекше қажеттілігі бар балалар үшін қолайлы жағдай жасалмақ. Как мы договорились, мистер, что центр инклюзивный? Орталық инклюзивті, яғни барлық санаттағы балалар үшін қолайлы болуы керек деп келіскенбіз. Ерекше күтімді қажет ететін оқушылар үшін арнайы кабинеттер жабдықталуы тиіс. Біздің Алматыдағы инновациялық орталық, балалар шығармашылығы орталығы. Бәрі инклюзивті. Бұл маңызды мәселе. Ескі ғимаратпен салыстырғанда, бұл ауданы ауқымдырақ. Ескі ғимараттың ауданы 1000 квадрат болса, оның пайдалы ауданы 800 квадрат болатын болса, ал мынау жаңа ғимараттың тиімді жақтары өте көп. Активті залының өзі 170 орынға, және де лекционный зал қаншама жастардың емін еркін өз-өздерін жан-жақты дамытуына жағдай жасалынған. Шаһар әкімі жұмыс сапары кезінде алматылық оқушылардың шығармашылық қабілетін дамытуға бағытталған тағы бір нысанның жұмысымен танысты. 180 балаға арналған мектепте 7-ші сынып пен 11-ші сынып аралығындағы оқушылар білім алады. Обучаем полностью по госстандарту. Толықтай мемлекеттік стандарттар бойынша оқытамыз. Сондай-ақ режиссура, операторлық өнер, иллюстрация сынды қосымша пәндер бар. Шаһар әкімі Ерболат Досаев Бостандық ауданына жұмыс сапары кезінде халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында салынған жаяу жүргіншілер аймағын аралап шықты. Орбита 4 шағын ауданындағы жаңа орынның құрылысы биыл шілдеде басталып, осы айда толық аяқталды. Онда шахмат үстелі, спорт жабдықтары қойылып, балалар алаңы жасалған. Сондай-ақ ықшам аудан тұрғындарымен тілдескен Ерболат Досаев жаяу жүргіншілер аймағына бейнебақылау камераларын орнатуды тапсырды. Осында бір демалыс орнын ашып атқанына жаңағы Орбита мөлтек ауданында өте қуаныштымыз. Сондықтан үлкен рахметімізді айтамыз. Жалпы осындай демалыс орындары Алматыда жаңғыз Бостандық Орбита деп айтпай-ақ, барлық аудандарда, мөлтек аудандарында көбейе берсе деп тілеймін. Өйткені Алматы мәдени орталық. Мегаполис әкімі Ерболат Досаев Алмалы ауданына да барып, бір қатар нысанның жұмысымен танысып қайтты. Шаһар басшысы алдымен Міржақып Дулатов атындағы нөмірі 136-шы мектепке ат басын бұрды. 35 жыл күрделі жөндеу көрмеген мектеп жұмысын 2-ші қарашадан бастап жалғастырып жатыр. Оқу орны әкімшілігінің айтуынша, білім ордасы заманауи құрылғылармен жабдықталған. Биылғы оқу жылында мектебіміз толық сейсмикалық күшейту және күрделі жөндеуден өтті. Мектебіміз толық жаңа жабдықталып, 771 балаға мектеп есігін айқара ашты. Қазіргі таңда мектебімізде физика, химия, биология, робототехника кабинеттер, технология, ұлдар-қыздар кабинеттері жаңғыртылып, қазіргі таңда өте жоғары деңгейде жабдықталды. Қала әкімі ауданда жаңадан ашылған балабақшаның да қызметімен танысты. Бөбекжай 11 топқа лайықталған. Онда шахмат, хореография, музыка, таеквондо сыныптары жұмыс істейді. Айта кетейін, келер жылы Алматыда 8 балабақша ашылады деп жоспарланған. Гүлмарал Изатқызы, Әлішер Ерғалиұлы, Алматы телеарнасы. Қазақстан жылдам ғаламтор желісі арзан 10 мемлекеттің қатарында. Бұл туралы Money Supermarket баспасы дәйек келтірді. Айтуларынша, елімізде 1 гигабайт интернет трафик үшін орташа ақы 0,59 ақш доллары. Үздік ондықта қай мемлекеттер бар? Қазақстанда мобильді интернет қалай дамыған? Бұл туралы экономикалық шолу айдарында Еркебұлан Серікұлы толығырақ баяндап береді. Еркебұлан, кеш жарық, елде жылдам желі бағасы басқа елдермен салыстырғанда шынымен арзан ба? Қалай зерттедің? Кеш жарығын Беталі, түрлі халықаралық талдау агенттіктерінің дерегінше еліміз бірнеше жыл бойы мобильді интернет бағасы арзан мемлекеттер қатарында келе жатыр екен. Money Supermarket сайтының рейтингінде Қазақстан 10-ші орынға жайғасты. Бірінші орында Израиль, 1 гигабайт интернет трафик құны 0,13 доллар, одан кейін Қырғызстан, ал үздік үштікті Италия түйіндейді.
Жалпы алғанда 20 гигабайт интернет трафик үшін қазақстандықтар 11 доллар төлейді. Ақшта 105 доллар, ал Норвегияда 106 доллар. Сарапшылардың пікірінше өмір сүру деңгейі және табыс көлемі жоғары елдерде кезгелген қызмет құны сәйкесінше көтеріңкі болады. Второй аспект, который сильно влияет. Бұған әсер ететін тағы бір аспект – ол инфрақұрылым. Құрылған инфрақұрылым қымбат болса, тұтынушылар қалтасына үлкен салмақ түсуі мүмкін. Жалпы байланыс шығындары халықтың орташа табысына байланыс есептеледі. Қай жағынан қарасақта Қазақстан басқа елдермен салыстырғанда интернет бағасы арзан ел болып саналады. Финпром.кз сайтының мәліметінше, жылдам ғаламтор құнының арзан болуына цифрлық инфрақұрылымға мемлекет тарапынан жасалып жатқан инвестициялар мен байланыс операторларының желіні кеңейту жөніндегі шараларының арқасында қол жетті. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің дерегінше, базалық станция құрылысына шамамен 500 миллион ақш доллары көлемінде инвестиция құйылыпты. Түсініктер Кеулан, ал соңғы уақытта елде қарқын ала бастаған 5G желісі туралы не айтасың? 5G технологиясы ел экономикасына үлкен серпін берет деп күтілуде, өйткені бұл желі тек интернет жылдамдығын арттыруға ғана емес, сонымен қатар цифрлық қызметтерді дамытуға, жаңа технологиялық сервистерді енгізуге, сондай-ақ мемлекеттік цифрландыру бағдарламаларын қолдауға мүмкіндік береді. Елдегі жетекші ұялы байланыс операторлары 5G-ді дамыту және қолданыстағы желілерді жаңғырту бағытында белсенді жұмыс атқарып жатыр. Телекоммуникация операторының мәлімдеуінше, 2025 жылға қарай елде 7000-нан астам 5G базалық станциясын салу жоспарланған. Сонымен бірге жаңашылдық халықаралық транзиттік трафикті көбейтіп, Қазақстанда аймақтық телекоммуникациялық хаб ретінде нығайтуға ықпал етеді. Осылайша елдің цифрлық экономикасының бәсекеге қабілеттілігі артады. Айтар Моса, Үмбетәлі, сөз кезегі өзіңізде. Жақсы, рахмет, елдегі интернет сапасы туралы ақпарға қанық болдық. Жағымды жаңалықтарын көп болсын. Еске салайық, экономикалық шолу айдарында сөз тартқан әріптесім Ерке Улан Сергілі болды. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Қазақстандағы мемлекеттік қорлардың активтері ел бюджетінің шығынынан көп. Сенат төрағасының ұсынысын жоғары аудиторлық палата тексере ала ма? Жағдайын қалай студент? Алматыда жатақханы саны жетсе ме, биыл қанша студенттер үйі пайдалануға берілмек? Ақ халат киетін абзал жандар жоқ. Шығыс Қазақстанда медицина мамандары тапшы. Ауруханада адам емдейтіндер неге жетіспейді? Сәлден соң. Тікелей эфирде жаңалықтар. Алдағы 3 жылда бюджеттен бөлінетін қаржының басым бөлігі әлеуметтік салаға жұмсалады. Бүгін Сенат 2025-2027 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заңды қарады. Келер жылдың өзінде әлеуметтік бағытқа 9,8 триллион бөлінеді. Білім, денсаулық, мәдениет, спорт саласына берілетін ақша да жылдағыдан көп. Ал шикізаттық емес секторды дамытуға мәжіліс бекіткен теңге жеткіліксіз деп таныған сенаторлар жекелеген баптарға түзетулер енгізіп кері қайтарды. Өмір Серікбекұлы толығырақ түсіндірсін. Жоғары палата депутаттары бюджет туралы заңды талқылап құжатқа бірнеше түзету енгізген екен. Мәселен, келесі жылы шығыстарға кететін қаражаттың көлемі 60 миллиард теңгеге ұлғайтылмақ. Бұл үкімет резервін қайта бөлу есебінен жүзеге асырылады дейді Сұлтанбек Мәкежанов. В ходе обсуждения данного закона заңды талқылау барысында өзгерістер мен толықтырулар енгізу жөнінде 135 ұсыныс келіп түсті. Олар салыстырмалы кестеге келтірілді. Осылайша келер жылы шығыстарда 60 миллиард теңгеге ұлғайту ұсынысы қолдау тапты. Қаржы және бюджет комитеті Қазақстанның ұлттық қорынан 2025-2027 жылдарға арналған кепілдендірілген трансфер туралы заңды мақұлдауда. Салыстырмалы кестені қарап, 2025-2027 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заңды мәжіліске жіберуді ұсынады. Бюджет туралы заң жобасын талқылау барысында Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев еліміздегі мемлекеттік қорлардың жұмысын бақылау керектігін айтты. Сөзінше, бұл қорлардың активтері 25 триллион теңгеден асады екен, ал ел бюджетінің шығысы 24 триллионды құрайды. Есеп беруге келгенде олар бір ғана парақпен келетінін де сынға алды Мәулен Әшімбаев. В целом вопрос-то... Жалпы бұл өте маңызды мәселе. Онда үлкен қаражат жатыр. Біз қазір республикалық бюджетті қарап, жылу энергетикасы және басқа да бағыттарға қаражат табалмай отырмыз. Ал онда үлкен қаражат жинақталғандықтан ендігі мәселе олардың бақылауында болуын және жалпы ұлттық мақсаттарда пайдалануын қамтамасыз ету.
Елде мемлекеттік қорлардан бөлік, қайырымдылық жасауға арналғандары да жетіп артылады. Жақында біз біргеміз қайырымдылық қорының басшысы Перизат Қайраттың ақша жымқырды деп айыпталғаны да белгілі. Жоғары аудиторлық палатаның мұндай қорларға аудит жүргізуге құзыреті жоқ екен. Жоғары аудиторлық палатаның қайырымдылық қорларын тексеруге құзыреті жоқ. Менің ойымша, олар қоғамдық ұйым ретінде тәуелсіз аудиторлық компанияларды тартуы керек. Қайырымдылық жасайтын адамдар бұл ақшаның қалай пайдаланылғаны туралы ақпарат беруі керек. Сондықтан мұны қайырымдылық қорларын ұйымдастырушылардың жауапкершілігі деп санаймын. Әлихан Смайловтың айтуынша, мәжілісте қаралып жатқан бюджет кодексі шеңберінде жоғары аудиторлық палатаға мемлекеттің қатысуымен құрылған бюджеттік емес қорларға аудит жүргізу құзыреті туралы норма енгізу ұсынылған. Ол қабылданса, онда елдегі бюджеттік емес қорлардың барлығы тексеріледі. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Алматыда жыл соңына дейін 16 жатақхана пайдалануға беріледі. Қазір жетеуіне студенттер жайғасқан, ал 9-ы жаңа жылға дейін дайын болмақ. Естеріңізде болса, былтыр құрылған студенттік жатақханалар құрылысының жобалық кеңсесі инвесторларды тартып, өзге де қызметтер көрсетіп жатыр екен. Әріптесім Жансай Олжабек толығырақ айтып берсін. Еліміздің белді жоғары оқу орындарының басым бөлігі Алматыда болғандықтан жыл сайын түлектердің дені білім алу үшін осында ұмтылады. Сондықтан мұндағы тұрғын үй мәселесі әрдайым өзекті. Былтыр Алматыда жатақхана құрылысын тиімді үйлестіру үшін студенттік жатақханалар құрылысы бойынша жобалық кеңсе іске қосылған. Өткен жылы 14 жатақхана пайдалануға берілсе, биыл 16-сы жүзеге асырылып жатыр. Осылайша мегаполисте бас аяғы 2 жылда қолға алынған жоба арқылы 8000-нан аса студент төсек орынмен қамтылған. Жатақхана қабылдар алдында әкімшілік льготаға балансы жеңілдіктер қарастырылады. Мен көпбалалы отбасыдан шыққандықтан мен бірінші бұрып қарастырылып және осы жатақханаға кірдім. Жатақхана өзіме ұнайды. Университет жатақхана өте қатты жақын орналасқан. Данный механизм позволяет решить дефицит койко мест. Аталған механизм жатақхана тапшылығын шешуге айтарлықтай үлес қосады. Яғни инвесторларға мемлекеттік тапсырыс аясында жаңа құрылыс үшін 6 жылда 230 айлық есептік көрсеткіш және қолданыстағы ғимаратты қайта жаңғыртқанда 8 жыл бойы 92 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төлем қарастырылады. Құрылыс салушы жеке немесе қарыз қаражаты есебінен құрылысты жүзеге асырады. Айта кетейік, Алматыдағы 35 жоғары оқу орнында 200 мыңға жуық студент білім алып жатыр. Оның 63% өзге өңірлерден келгендер. Осылайша қаладағы 112 студенттік жатақханада 36 мыңнан аса студент тұрады. Жобалық кеңсе аясында күрделі жөндеу жұмысынан өтіп жатқан немесе салынып жатқан ғимараттарда қауіпсіздік ережелерінің сақталуы және білім алушыларға жағдайдың жасалуы қатаң бақылауда. Сондай-ақ мұндағы бағада студенттер үшін қолжетімді болуы керек. Әлеуетті инвесторларға басынан бастап жатақхана пайдалануға берілгенге дейін демеу боламыз. Жедел, заңгерлік, консультациялық және сараптамалық қолдау көрсетіледі. Жоба іске қосылғалы бізге 120-дан аса инвестордан өтінім түсті. Қазір 70-ке жуық жоба қолға алынған. Көңіл бөлдік қой, жастардың жаңағы условиясын жасау үшін. Кем-кемтігімізді айтып отырды. Түгел қалай ыңғайлы солай жасадық. Құрылысымызды жібітіп қалды. Міне мынау жөндеу жұмыстары аяқталып қалған 100 орындық жатақхана жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Жоба аясында бой көтерген мекемеде студенттердің жүріп тұруы үшін бару қажетті жағдай жасалған. Қазірдің өзінде бұл орын жоғары оқу орындарымен алдын ала келісімді бастап кеткен. Кеңсе жұмысының аясында қосымша орындарды тарту үшін хостелдер, қонақ үйлер мен бизнес орталықтарында ақпараттық науқан жүргізіледі. Жаңа жатақханаларды қолданысқа беру және студенттердің тұруына қолайлы жағдай жасау алдағы уақытта да жалғасын табады. Мәселен, 2026 жылы 26 нысанды пайдалануға беру жоспарланып отыр. Жансай Олжабек, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы. Ауырмас бұрын дәрігерге қаралыңыз деген мақал еріксіз еске түсіп тұр. Себебі шығыс қазақстандықтар ауырғаннан кейін де дәрігер таппай сандалып жүр. Өйткені өңірде медицина маманы тапшы. Қысқасы, халат бар, тек киетін адам жоқ. Дипломмен ауылға барғандар жоқ емес, бірақ бас ауырғандардың басынан сипауға жетпейді бәрі. Айолым Көлжігіттің сюжетін көріңіз. Жанға дауа тәнге ем табатына халаттылар қазір шығыс Қазақстанда жоқтың қасы. Әсіресе қалалардағы ауруханаларға маман тарту қиынға соғып жатыр. Мұнда бас аяғы 152 дәрігер жетіспейді десек, оның 38-і ауылда аймақтарға қажет. Ал медицина қызметкерлеріне ең мұқтаж өңір Өскемен қаласы. Мұнда 52 дәрігер тапшы болса, Алтай ауданы 43 маманды қажет етеді екен. Мамандар подъемный ақша қазір ала алмайды, өйткені біз қала болып есептейміз, есептелеміз. Біз облыстық
денсаулық сақтау басқармасына хат жаздық, денсаулық сақтау министрлігіне хат жаздық, қазір күтіп отырмыз қандай. Осыныс бар, алайда денсаулық сақтау министрлігінен әлі жауап жоқ. Кадр тарту ісі заң жүзінде қарастырылмаса, облыстағы ауруханалардың бұл мәселені шешуге қауқары жетпейді. Сондықтан мамандар бағдарламаға ауылдан бөлек қала мен аудандарды да қосса деген тілегін жеткізді. Сондай-ақ бір жолға ақшалай төлемде биыл тек ауылда аймақтарға тартылған дәрігерлерге қарастырылыпты. Қазір олардың саны 15. Ал қаржылай көмектің сомасы бір маманға 8,5 миллион теңге көлемінде үлестірілген. Осындай мүмкіндікке ие болған Ажар Таңатқан қызы қарашайының басында отбасы мен Қарағанды қаласындағы Тұрғысын ауылына көшіп келген екен. Біз келмесек кім келеді? Егер де жастар қолдамаса, осы халықты аяққа тұрғызбасақ, не үшін біз оқыдық, не үшін біз осылайша уақытымызды құрттық? Және де осы дипломмен ауылға бағдарламасында әртүрлі қолдаулар көп. Бізде тегін баспана берілді, жолдасымды жұмысқа орналастырды, балаларымды балабақшаға орналастырды, және де подъемныйға документтер берілді. Жас мамандарға мұндай қолдау мансапты құрудан бөлек мол тәжірибе жинауға үлкен мүмкіндікті де халатты. Ең бастысы сенімді ақтап қызметті 3 жыл бойы абыроймен атқарып шығу. Көп жағдайда мемлекеттік бағдарламамен ауылға келген жас дәрігерлер осында ұзақ уақытқа қалып қояды екен. Ал қалада жағдай басқа. Мұнда медицина мекемелері өз беттерінше кадр даярлауға мәжбір. Медицинский организация. Қазір медициналық мекемелер өз есебінен мамандарды оқытып жатыр. Бүгінде осындай бастамамен 27 резидент білім алуда. Былтыр жергілікті бюджет есебінен Семей қаласындағы университетте 32 резидент оқытылған еді. Ал биыл тек 14 резидентке мүмкіндік беріліп отыр. Жалпы дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасының жемісін көріп отырған мамандар көп қазір. Былтырдың өзінде еліміз бойынша осы бастама арқылы 9,5 мың жас маман жұмысқа орналасқан. Аяулым Көлжігіт, Руслан Мұхамедияров, Алматы телеарнасы, Шығыс Қазақстан облысы. Биыл Алматыда тұңғыш рет жас ғалымдар конгресі өтіп жатыр. Екі күндік жиын Ұлттық ғылым академиясының негізін қалаушы геолог-минеролог Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың 125 жылдығына орай ұйымдастырылған. Басқосуға келгендер экология, қоршаған орта және табиғатты тиімді пайдалану, энергетика, елдің зияткерлік әлеуеті, агроөнеркәсіпті дамыту сынды бірнеше тақырыпты талдады. Ал жас қалымдар арасындағы байланысты нығайтуға, ғылыми алаң құрып, пікір алмасуға бағытталған іс-шарада зерттеушілерге жұмыс берушілермен байланыс орнатуға да мүмкіндік туып отыр. Статистика бойынша Қазақстанда дәрежесі бар, ғылыми дәрежесі бар ғылымдардың орта жасы 57 жасқа келген. 15% ғалымдардың дәрежесі бар ғалымдардың зейнетке кезеңде, пенсияда. Сондықтан қазір мемлекет басшымыздың саясатына сәйкес біз жас ғалымдарды осы үлкен ғылымға да тартуымыз керек. Бұл өте маңызды. Сұрақ мынандай, әлемдік деңгейде қазір біз қарқынды ғылыммен айланысуымыз керек. Экономикамызды дамыту үшін, тағы басқа жалпы ұлттың рухани әл-ауқатын арттыру үшін, ғылыммен айланысу үшін бізде әлде де көп назар аударылу керек, әлде де көп қаржы бөліну керек. Жас Сәтбаевшылар конгресіне шет мемлекеттерде табысты қызмет атқарып жүрген зерттеушілер, жоғары оқу орындары мен ғылыми ұйымдардың басшылары да қатысып жатыр. Сондай-ақ іс-шара аясында жас ғалымдардың әзірлеген заманауи инновациялық жобаларының көрмесі ұйымдастырылды. Оның қатарында егін алқабындағы зиянкестердің санын азайтуға көмектесетін биодроп деп аталатын дрон және өсімдік тұқымын қорғауға, оны сауықтырып қолдануға бағытталған. Сол арқылы фермерлердің 30%-ға артық қосымша үстеме өнім алуына көмек беретін бастамалар бар. Тіпті көрмеде арам шөппен күресетін құрылғылардың да қызметі таныстырылды. Бұл агрегат ауыл шаруашылық тракторына тіркеледі. Агрегаттың үш жерде пласкорезі бар. Сол арқылы гербицидті бәріміз білем, жатаған өкекренің тамыры өте тереңге кетеді. Соған точное внесение деп айтады ғой. Нақты дәл жаңа гербицидтерді енгізеді. Сол арқылы жатаған өкекремен күресудің бірден бір мүмкіндігі. Алматыда «Амал дәптері» деген кітаптың тұсауы кесілді. Туында бала тәрбиесіне жеткілікті түрде көңіл бөле алмай жүрген әкелерге бағыт-бағдар беріп жөн сілтейді. Жинақтың авторы Бақытжан Бұқарбай. Баспагердің сөзінше кітапты жазып шығуға 365 күн кеткен. Және бұл жыл көлемінде шығатын мотивациялық сарындағы туындылардың ең алғашқысы екен. Себебі алдағы уақытта тағы 11 түрлі тақырыпты қамтитын кітап шығару жоспарланыпты.
Әңгімбері өте қысқа 3-4-беттен, яғни күніне 3-4-бетті кез келген адам оқи алады. Бір айда мына кітапты оқып тауысып шығады, яғни бір айда біраз тәжірибе жинақтай алады. Біз мына кітапты жазып шығарған кезде мүмкіндігі болмай жатқан әкелерге өзін жетілдіруге швед дастарханын жайып беріп тұрмыз ғой, 30 түрлі модельден тұратын. Бір айдың ішінде меңгеріп шығады да, құндылықтары, қандай болашаққа дайындап жатыр, қандай ұстанымдарды беріп жатыр, міне осы сұрақтардың жауабын алады осы кітаптан. Бүгінгі айтар осы, қандай да бір бөлісер мәліметтеріңіз болса, экранда көрсетілген телефон нөміріне хабарласыңыздар.